Атышулы Бесоба тұрғын үй кешенінің құлағанына 5 жыл уақыт өтсе де, әлі 100-ден аса отбасы баспанасыз босып жүр. Жиып теріп алған үйінен бір сәтте айырылған халықтың қақпаған есігі тоздырмаған табалдырығы қалмаған. Шендіден шекпендіге дейін әділдік іздеп барған Бұқара халық құлаған үйлерін енді кімнен дауларын білмейді ал. Жалпы 2012 жылдан бері енді 2017 5 жыл болды жалпы енді. Біздің қараған сияқты үлкен қалаға енді ұят мынандай жағдай болып отырған. Енді әлі күнге шейін күтіп отырмыз. Басында Майқұдықтан аласыңдар деді. Оған құжаттар жинағанша оған да үлгермей қалдық. Одан кейін акиматқа кіргенде міне кішкене күте тұрыңдар, міне жарты жылдан кейін, одан кейін тағы жарты жылдан кейін, солай созылып жатыр. Осы уақытқа шейін әлі алған жоқпыз. Сапасыз жүргізілген құрылыс салдарынан 2012 жылы жермен жексен болған Бесоба тұрғын үй кешенінің халқының баспанасын даулағалы 5 жылдың жүзі болған. Сол оқиғадан соң әкімшілік тарапы зардап шеккен халықты 1-2 жылдың ішінде үймен қамтамасыз етеміз деген еді. Бірақ үйтігіл үйшіктің іргесін көрмеген тұрғындар әлі күнге дейін әкімшіліктің маңын торауылдап жүр. Етілді деген ол өтірік. Енді екі үй берілді, құлаған үй, төрт үй. Қалай ол сият? Ол біріншіден сыйған жоқ. Кейбір адамдар үлгерді. Сол кезде бізге мысалы үлгерді. Біз үлгермей қалдық. Сіздер кішкене кеш шығып қалдыңыздар деді. Бітті, одан кейін қайда барсаңыздар да уже өздеріңіз білесіздер дегендей. Әбдікәрімов әбілде отан қорғаушылар қоғамдық бірлестігінің төрағасы. Бесоба оқиғасынан зардап шеккен бір топ тұрғын аталған ұйымнан көмек сұрай келген екен. Өз кезегінде қоғамдық бірлестіктің өкілдері бесобалықтар үшін әкімшілікке де сот билігіне де жүгініпті. Бірақ ешбір тараптан оң жауап болмаған. Ал кезекті болған сот отырысына жауап беруші, яғни әкімшілік тарап өкілдерінің өтініші бойынша бұқаралық ақпарат құралдарына қатысуына рұқсат етілмеді. Кто потерял жилье в Бесобе, они тоже обратились. Біздің ұйымға 20-дан аса үйінен айырылған отбасы келіп көмек сұрады. Біз осы сұрақ бойынша қала әкімінің қабылдауында да болдық. Қала әкімі жақын арада бұл сұрақтарды шешіп береміз деп уәде еткен. Бірақ 3 ай болды, жауап жоқ. 5 жылдан бері өздеріне тиесілі үйлерін ала алмай жүрген бұл тұрғындардың құқы тапталған деп ойлаймын. Бүгінгі болған соттан тағы оңды жауап алмадық. Аталған мәселе бойынша қалалық тұрғын үй қатынастары бөліміне де бас сұққан болатынбыз. Олардың айтуынша зардап шеккен тараптың арызы жақын арада оң шешімін тауып қалады дейді. Бұл мәселе бойынша алдымен зардап шеккен тарап өз талаптарын апатқа кінәлі компания мен басқа да жауапты тұлғаларға айтуы керек еді. Бірақ қалалық әкімдік бұл мәселені өз қолына алған соң халықты баспанамен қамтамасыз етіп, қалған өндіріп алу жұмыстарын өз мойнына алып отыр. Қазіргі таңда бесобалықтардың жартысына үй берілді. Қазір тағы бір үй салынып жатыр. Құрылыс сәтті аяқталса, қалған 119 отбасыға пәтер береміз. Атқамінерлер бұрынғы Бесобаның орнында бой көтеріп жатқан шапағат тұрғын үй кешенін салынып болысымен зардап шеккен тұрғындарға береміз деп отыр. Ал бұл кешеннің құрылысы қашан аяқталар әзірге белгісіз. Жанайдар Майкен, Олжас Қаппасов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы.